Париж аспаны көрген жан көзайым болатын түрлі түсті отшашумен көмкерілді. Осылайша жергілікті азаматтар мен туристер елдің басты ұлттық мерекесі адамзат тарихында үлкен бетбұрыс жасап, француз төңкерілісінің басы болған Бастилияны алу күнін атап өтті. Бұл тарихи ұлы оқиғаға 225 жыл толып, екінші дүниежүзілік соғыстың 100 жылдығымен тұспа-тұс келді. Бүкіл әлемді шарпыған бұл қырғында ондаған миллион адам, оның ішінде 1 миллион 400 мың француз құрбан болды. Осы себепке орай Парижге шетелдік 80 өкіл қонақ ретінде арнайы шақырылды. Мереке аясында отшашумен қатар концерттік бағдарламамен әскери шеру өтті. Атақты Эйфель мұнарасы жанында жиылған жұрт 35 минутқа созылған салютты өз көзімен көрді. Таң тамаша болды. Керемет отшашу соғыс және бейбітшілік тақырыбына арналды.